Қабырғасы қақырап қалған мына үйде Аққұбай Байғазиев соңғы 2 жыл бойы табжылмастан өткізуде. Сол аяғын мамандар дендеген ісіктен құтқару үшін кескен. Енді кеселі екінші аяғын ауған. Оған қоса 25 жыл дәнекерлеуші болып жұмыс істеген қария қазір толықтай көз жанарынан да айырылған. Өз бетінше жүріп тұра алмайтын Аққұбай ата қараша халықтан көмек сұрайды. Да, лучше представляю проблему. Қарттар үйіне алса екен, туыстарым менен безген, ешкімге керек емеспін. Достарымның қатары азайып, көзі тірілері мен сияқты дертке шалдыққан. Жата-жата жүрегім сыр бере бастады. Дұрыс тамақтана да алмаймын. Қарттың қос перзентінен күдерін үзгелі қашан, әкесінің халін сұрап келуге жарамаған ұлы мен қызына қария кір жуытпайды. Жұмыр басты пенденің өз тіршілігі бар деп ақтап алғысы келеді. Қыстыгүні үйінің кіреберісінен азынаған аяздан аман қалып жүрген қарттың төзімділігіне көрші қолаңда аң-таң. Оның айтуынша, жағдайы жақсармаса, алдағы қаһарлы қыстан қарияның аман қалуы екіталай. Бұл кісіні қолымнан келгенше жуындырып тамақтандырамын. Үйінің жағдайы нашар. Бүгін ертең құлауы мүмкін. Келгенімде бұл үйді жинап кетем. Көзі көрмегесін қол жетсін деп тамағын жақын жерге қойып кетем. Тышқандар мен егеу құйрықтар көбейген. Сол аяғы мүшкіл күйде. Қалима Жалдыбаева тағдыры ауыр азаматқа мекен жайына қарасты емхана мамандарының да келмей кеткенін айтады. Бір-екі айқай шудан кейін қамқорлық көрсеткен ақ халаттыларға хабарласқанда тұтқанда ешкім көтермеді. Ал қалалық әлеуметтік қорғау басқармасының мамандары тиісті көмекті еңбек демалысына кеткен басшылықтың келісімінсіз көрсете алмаймыз деп құтылуды құп көрді. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан.